Дүйсенбек пойыздан түсімен ешқайда бұрылмастан Қазақстан қонақ үйіне тартты. Қызының жатақханасына әуелі жайғасып алып, аз-кем тынығып, жеңіл-желпі жуынып шайынғасын, бірақ барайын деді. Күн батуға әлі ертелеу, не асығыстық бар деп ойлады. Бір кісілік орын жоқ. Көзі күлімдеген, ажарлы орыс келіншек, кіржиіп жөнін айтпайтын, сазбет кейбіреулер сияқты емес, жайдары адам екен. Екі адамдық жартылай люкс бар. Жасы өзіңіз шамалас. Бір кісінің жатқанына 4-5 күн болды. Егер қаласаңыз, мейлі, мен 2-ақ күн түнеймін. Көңілсіз болмайсыз. Көршіңізді айтам. Кім біледі, 3-4 күн түнеп қаларсыз. Рұқсат қағазын беріп жатып, кезекші келіншек жұмбақтау жымиды. Ойнақы келіншектің астарлы сөзімен жұмбақ жымисына Дүйсенбек онша мән бере қойған жоқ. Өзі бір, іші бауырыңа кіріп тұрған, ашық жарқын адам екен, айналайын, деп сүйсінді ішінен. Көршім арақ құмарлау біреуме, кім білсін, сосын шығар, көңілсіз болмайсың, деп жатқаны. Келіңіз, төрлетіңіз, айнаның алдында, қою бұйра шашын тарап тұрған, ұзын бойлы, аққұба жігіт ағасы, бұған қолын ұсынды. Танысып қоялық. Менің атым Алтынбай, Дүйсенбек, деп бұл да қолын берді. Дүйсеке, байқаймын, жасымыз қаралайсау деймін. Сондықтан несіне, сіз біз деп сызылып жатамыз. Нешедесің? Алдағы күзде 53-ті толтырамын, мен 57-демін. Онда құрдас екенбіз ғой, 4 жас төл құрдас, 5 жас бел құрдас, депті бұрынғы ата бабаларымыз. Жарайды, құрдас болсақ құрдас болайық, деп Дүйсенбек ақырын езу тартты. Ал Дүйсеке, мынадай ыстықта 2-3 тәулік пойызда жүру оңай ма? Жол соқты болған шығарсың, иіс қоныс болады дегендей. Душқа кіріп алғаның дұрыс шығар. Сосын әңгімелесе жатармыз, мен буфетке барып келе қояйын. Иә, өзімде соны ойлап тұрмын. Жібі түзу адам сияқты ғой, кезекшінің әлгі сөзіне қарап, мазаңды майышкендей қылатын, ішкіш біреуме деп қалсам, көптен бергі аралас-құралас, сыралғы танысыңдай тіпті. Қайран, қазағымның адам жатырқамайтын, кең қолтық, кең қоныш ағаден осы мінез-ай. Төбеден себелеп аққан, қан жұлым жұмсақ суға, бетін рахаттана тосып тұрып, Дүйсенбектің басына келген ой осы еді. Ол көршісінің есікті сықыр еткізіп ашқанын, бір ауықтан соң қайтып кіргенін, сосын әлде кіммен телефонда сөйлескенін, күмбірлеп естілген дауыстың ара-арасында қасыңдағы бірге жатқан жолдасыңды ертіп кел, деп қайта-қайта қадап айтқан сөзін құлағы шалды. Қонағы болар, шырақтарын бұзбас үшін қызымның жатақханасынан бос орын табылып қалса, сонда жата кеткендей болам ба бәлкім, деп ойлады. Мойнына сүлгісін салып, қызара бөртіп бусанған оны көршісі күлімдеп қарсы алды. Дүйсеке, шырайың жаңа кірді. Біраз күнә-пүнәңнан тазарып шықтың деуге болады. Кір-піріңнен де Алтынбай, күнә суға кете қояр ма екен. Сосын азын-аулақ пендешілігім бар болған шығар. Ал бірақ өзімше Құдайдың да, адамның да алдында күнә жасадым деп ойламаймын. Пах деген, күнәһар өмірге келгесін, күнәсіз пенде болушы ма едік Дүйсеке? Жарайды, талай данышпан басын қатырған нәрсеге салғыласып несіне арамтер боламыз. Ендеше, сол кірпіріңнен тазарғаныңды атап өтпейміз бе? Ол тәтті дәмді тамақтың түр-түрі қойылған столды қолмен ұсқады. Көл бетіндегі қаз қатар тізілген, қаз үйректе 5-6 шампан, коньяктың де бозала, сарала мойындары қылтияды. Айтқаным айдай келді. Дүйсенбек креслоға келіп отырды. Дайындығына қарағанда, қонағы анау-мынау адамдар болмады ғой шамасы. Анда-санда, той-тамалақта тиіп қашып ырымын жасағаным болмаса, бұған әуестігім шамалы. Сен сияқты азаматтың көңілін қалдыруға болама бірақ, деп азаздан ұрттап қойып қана отырды. Еркекпіз ғой Дүйсеке, жаңа күнәқар емеспін деп жатырсың. Бір әңгіме айтсам, ерсілігі жоқ шығар. Айта бер. Мен бір шетелдік фирмада жұмыс істеймін. Соның оныңқы мұныңқы шаруасымен келгенмін. Алматыға жол түспегелі біраз болып еді.
сағынып қалыппын. Сосын әрі бой жазайын, әр түнгі қаланы көрейін деп, алдыңғы күні сыртқа шықтым. Абай атама соғып, республика сарайын бір-екі айналып шығып, қонақ үйдің алдына қайтып оралдым. Мана шығар кезде жалғыздан жалғыз әрлі-берлі теңселіп жүрген бір қызға көзім түскен. Сол әлі жүр екен, әлде кімді іздейтін сияқты, күтіп жүрген сияқты, өткен-кеткенге сүзіліп тесіле қарайды. Бетіне бір-екі үңілгенге ме, маған да қайта-қайта қарағыштап, назары ауа бастағанын байқадым. Бір қатарласа бергенде, тап осылай қарсы алдыма тұра қап, «Сигаретіңіз бар ма, аға?» деді. «Ойпырмай, баяғыда қызбен сағатыңыз қанша қарындас?» деп танысушы едік. Ал қазір қыз, темекі шекпеуші едім қарағым. Ал сонан, темекі тартпайтын, арақ ішпейтін еркек пе дегені. Астапыралла, не дейді? Дүйсенбек жағасын ұстады. Қыз емес, бет ашылған қатында не дерімді білмей, состиып тұрып қалыппын. Жап-жас өрімдей қыздың аузынан мұндай сөз шығады деп ойламағандық шығар. Өжеттік деуге де келмейтін сияқты. Орысша оқығандардың мінезі тіктеу деп жатушы еді. Бірақ қазақшасы жатық, мүкісі жоқ. Не жауап бердің? Қапелімде аузыма жөнді сөзде түспей, «Қой, қарағым, тым қара жаяу емеспін, 50 грамм, 100 грамм алатыным бар», деп шынымды айттым. «Тығырыққа тіреліпсің ғой, хош, онда мені ресторанға шақырыңыз», демесі бар ма? Мәссаған. Әуелі ашуым келді. Баламнан кіші уыздай қыздың бір сөзінен бір сөзі ірі шығып, басынғандай болғаны қытығыма тиді. Үренінде сүренінде көрмеген адам, нағашы, жиені емеспін. Әдегеннен бетін қайтарып тастауым керек еді деп ойладым. Бірақ бәлкім бір сыры бар шығар. Тіпті аш құрсақ болуда мүмкін ғой. Не әлде кімге ашынып, сосын көшеге сыймай жүрген шерлі жамба, кім болғанда да өзімнің қара көзім ғой деп артынан сабама түстім. Меселін қайтармай астындағы ресторанға апардым. Іштік, жедік, қызды ма? Иә, аздап. Сыртта байқаңқырамаппын. Бет біткеннің әдемісі екен. Бота көз, қиғаш қас, сүмбіл шаш, қаз мойын, тіл жетпейді. Ақжүніс ару десейші. Нағыз өзі, үлбіреген Ақжүніс енді. Номеріңізге барайық десін. Өзіңнен де бар ғой, ыңғайына көне бергесін. Рас, Дүйсеке, өзімнен де бар. Қызық бөлмеге келгесін болды. Қызық емес-ау, сұмдық. Қыз ваннаға кіріп шықты да, көзімше шешіне бастады. Көйлегін, төсіндегі алпыншақ салпыншағын, шұлығын, бұтындағы бір жапырақ лыпасымен ғана қалды. Сосын менің галстугімді босатып, көйлегімнің түймелерін ағытты. Ту, айтпашы, азап ойымды қаза қылдың ғой. Боқтағасын аузыне, мұрныне Дүйсеке, бастағасын аяқтап шығайын. Мейлің. Төсекке барып керіліп, көзі ойнақшып, аз кем жатты да қайта тұрды. Ау, ағасы, аузың ашылып қалыпты ғой, шандары шыққан, кәрі қатыннан ығыр болғансың-ау шамасы, деп қолымнан тартып, жалаңаш денесіне денемді үйкеледі. Неғып тұрсың? Жүр, төсекке жатайық. Құдай құртсын ондай қызды. Дүйсенбек ұрттап қана отырған жарты рөмке коньякты қағып салды. Ақжүністі емес, қыз жібекті емес, жезөкше болды ғой, шапалақпен екі жағынан тартып қуып жіберуін керек еді. Өйт алмадым, Дүйсеке, жүрегім аузыма тығылып, тілім байлағандай, үнім шықпай қалды. Қылығына тіксінгенімен еркек емеспін бе? Құлын мүшесін көріп көзім тұнды. Бұлтиған төсі, қып-қызыл шие ерні, қыпша белі, дөңгелеген жұмыр бөксесі, әппақ саны, тоқ балтыры есімді алды. Бұндай мінсіз, бәденді көрмеген ме, кемі 25-30 жылдың ояқ-бұяғы болған шығар. Алтын көрсе, періште жолдан таяды дейме, пәкпін деген сенің өзіңде, шыдап тұра алмас едің. Жоқ, бәлеңнен аулақ, деді Дүйсенбек, екі алақанын теріс қарата жайып. Дегенмен, жамандыққа қимай, әрі сынауда ойымда бар. Алдынан тағы бір өткім келіп, қарағым, ертең бір үйдің келіні боласың, бағыңды байлама, табалдырықта абыроймен аттағаның дұрыс, демеймін бе? Өзіме өзім келген соң, ой, аға, қайдағы жоқты айтады екенсің, 19-дағы қыз аман болатын беді, деп қарап тұр. Жүзі күйгірая, басқаны да өз сияқты бұзылған көретін қаншықта,
Қыздардың бәрін қаралауға болмайтын шығар, менің қарлығашыммен жасты екен, пәт шағар, деді ішінен. Жон арқасы құмырсқа жүріп өткендей тітіркеніп кетті. Қойшы сонымен, етегіме намаз оқып едім деп айта алмаймын. Кейбіреулер сияқты әйеліміздің көзіне тапа-тал түсте шөп салмаған мен жастау кезде аздаған жігітшілігіміз болды. Бұрын газеттен оқып, теледидардан көргенім болмаса, айтпа енді, аузыма бармайды. Бәрін тәтпіштеп айта берсем, күлеріңді де, жыларыңды да білмейсің. Өзімді мазақтап, әбден ит рәсуімді шығарды. Олай емес, бұлай деймеу. Бары осақ па, деді ма, аударыспақ төңкеріспек ойнадық пәу. Тіс қаққан кексе әйел ондайға бармас. Түріне қарасаң періште, тірлігінің түрі. Сөйтіп, $100 басына су құйдым, 2-ақ сағатта. Ойпырмай, Алтынбай-ай, адамның жанын ауырттың-ау, аққудың көгілдіріндей үлпілдетіп, сылап-сыйпап қыз өсіріп отырмыз. Менің қызым жоқ, 3 ер балам бар. Бәрібір не істеп не қойдым деп, өзіңді өзің іштей мүжейді екенсің. Болары болып, бояуы сіңді бірақ, кешеде келді, 2 сағатқа, бүгінде келеді. Бәсе, мына майысқан стол, қасыңдағы құрбыңды ерте кел, дедім. Неге? Ау енді, жігітіміздің арты, көк тұқыл болғанымыздың алды демейміз бе? 4 болып. Дүйсенбек ыршып түсті. Құдай сақтасын, айта көрме. Дүйсеке, жоқ, әйелімнен басқа бір жанға есініп көрген емеспін. Енді жас тоқтатқанда, ақталғысы келгендей болғаныма, мен қиянатқа барған жоқпын, деді Алтынбай. Өзімді күнәһармын деп есептемеймін. Аядым, қимадым, айттым, қайтейін, бұзау көзін сүзбесе, бұқа жібін үземе, дейді ғой. Дүйсенбек мырс етті. Солай де, бұқа болдым де, екеуі де бір-оқ үнсіз қалды. Бұл қазақтың қыздарына не көрінген? Тәңірім-ау, күннен күнге жылдан жылға өзекке түскен алабас құрттай, бойға сіңісті болып бара жатқан дерттің ақыры неге әкеліп соғар екен? Тағы бір індеттің, тағы бір нәубаттың басымызға қара бұлттай үйірілейін дегені ме, деп ойлады Дүйсенбек. Желөкпелік жасаймын деп, ауру жұқтырып алсам, әйеліме не бетімді айтамын, тірі масқара болғаным ғой, деп ойлады Алтынбай. Апырай десейші, Дүйсенбек орыннан тұрып, әрлі-берлі жүрді. Қызға 40 үйден тыю деген қаймағы бұзылмаған, тұнығы шайқалмаған халық едік. Ақырында не болдық? Қаймағымыз қаспаққа айналып, тұнығымыз шайқалып, ол киіне бастады. Қой, күн еңкейіп қалыпты, қызыма барайын. Дүйсенбек шығып кеткесін, пәлі, қызық болдау, қыз жолдасын ертіп келсе не қылдым? Көршім, ер тоқымын бауырына алып, маңайлатар емес, деп Алтынбай столдың үстін ретке келтіре бастады. Жолай таксидің ішінде Дүйсенбектің көкейінен көршісінің әңгімесі шықпай қойды. Не қылған жан, 12-де бір гүлі ашылмай жатып, мұндай бейбаш жолға қалай түсті? Итермелеген не, үйреткен, ауыздандырған кім, өзі ме, өзге ме? Алдың гүлдің, есі кіресілі шығасылы, 2 сөзге келмей, етегін аша қоятын, лақпа біреу деуге қисыны келмейді. Аузынан шыққан сөздері, мірдің оғындай, Алтынбайдай адамның 2 аяғын бір етке тығам әйтпесе, Алтынбай немеде, желікпей-ақ, бір сәттік нәпсінің жетегінде кетпесе де болатын беді. Қызы болмаса, артынан ерген қарындастары бар шығар. Әлде ата-ана кінәлі ме? Бірақ қай ата-ана қанасынан шыққан перзентін көргенді болып өспесін дейді? Бәлкім, тұрмысы қоңторғай, жоқ жұқана отбасынан шыққан қыз ба, қатар құрбысы сияқты, ішіп жегісі, малынып киінгісі келетін шығар. Өз басын алып жүре алмайтын, жолы сұйық әке мен шешеде аз емес өмірде. Ішетін, әне бір бәлені шегетін, азғындық жолға түскен адам балаға қарай ма? Оны көріп өскен бала оңа ма? Осылай ойға батып келе жатқанда қызының жатақханасына келіп қалғанын байқамай қалды. Есікті ашқан сұңғақ бойлы, қара торы қыз қабағын шытынып, жақтырмағандай ма, жатырқап қарағандай ма болып көрінді. Мұнысы несі? Қарлығашымдай елгезек емес, тұйықтау екен, деп ойлады да, қызын қатты сағынып келген ол, басқа артық ауыз сөзге бармай, қарлығаш қайда, деп сұрады. Жарты сағат болды, шығып кетті. Қайда кеткенін айтқан жоқ па? Жоқ, сіз кім едіңіз?
Әкесімін. Солай ма? Қыз қабағын көтеріп, аңтарыла қарады. Кешіріңіз, бұрын көрмегесін. Ағасы ма, жерлесі ме? Әйтеуір біреумен кездесуім керек деп отырған. Анық білмедім аға. Жерлесі, ағасы дейді. Кім болды екен? Қашан келетінін айтпады ма? Жоқ, кештеу келетін шығар. Қап, әттеген-ай, кешіккенімді қарашы. Қызғы демалысына да келмей, шешесі екеумізді зарықтырып еді. Маңдайынан иіскеп, бетінен сүйіп, мауқымды басам дегенде, көрмейсің бе? Ертең осы уақытта соғам, күтіп отырсын. Жарай ма қалқам? Деп ала келген сәлем сауқатын қолына ұстатты. Қыз басын изеді. Бері қарай шығарда әйелі, жедел хат салмайсың ба? Дегенде, қолы бос деймісің? Әуре қып қайтем? Лекциясынан қалдырып, бөлмесіне ойда жоқта кіріп барайын, жүрегі жарылардай қуансын, деп көнбеген. Әйтпесе құстай ұшып, вокзалдан жайраңдап, қарсы алмас беді. Тақа болмаса күтіп отырар еді ғой. Әлі күнге дейін мойнына асылып, омырауына танауын тығатын әдетімен хабар ошар бермегенің не? Деп жорта бұртиып өкпелеген сірмеді. Кім білсін, өздеріне тұлымшағы желбіреген, сол баяғы 9 жасар, ерке тотай қылықты сәби сияқты. Жалғыз қыз болғасын ба, ешкімнен кем қылмай, тапқан таянғандарын аузына тосып, бетіне қақпай бұлағып өсірді. Не ішем, не кием демеді. Қазірде солай. Тапшылық таршылықтың не екенін білмейді. Айтқандарын бұлжытпай орындайды. Сұрағандарын қолма-қол табады. Айына 2 рет салатын тиын тебендерін үзген емес. Тфә, күннен күнге құлпырып келе жатқан қаршығамызды тіл көз сақтан, сақтай көр, тек, деп әкеде, шешеде шыбын жандарын шүбереке түйіп отырғандары, жеткенше бауыр еті еріп, аңсап, еміреніп келген қызын бүгін көрмейін деген ой жоқ еді. Амандық болса, ертеңде күн бар, көреді де. Ол қайтарында троллейбусқа отырды. Бірен-саран, егделеу адамнан басқасы, қылқан кескендей жастар екен. Көбісі қыз келіншек, опа далап жағып тастаған жүздерінен еш нәрсе аңғарып болмастай. Ал іштерінде нендей бәле матардың бұғып жатқанын кім біліпті. Шетінен айдындағы аққудай көз тойдыратын тақуа пішін, көңіл тояттайтын тап-таза мүләйім мөлдір жанар, пейіштен жаңа ғана сыланып шыққан хор қыздары дерсің. Дүйсенбек бойында бұрын-соңды болып көрмеген әлде қандай бір тосын сезіктің сезік емес-ау, күдіктің қылаң берген аңдады. Өзімен өзі жайбарақат отырғандардан көзін алмай, әлсін-әлсін қадалып қараумен болды. Осындай бейкүнә сияқты көрінетін, жаратылысы бөлек, перизат жандардың себепсізден себепсіз табан астында бұзылуы мүмкін бе? Бұзылса, оған кім кінәлі? Кім? Неге деген жауабы жоқ екідай сұрақ оның миын шағып жанын жеп бітті. Алтынбай айтқан қыз ойына тағы оралды. Ол еркекке қарағанда әйел затын сезімге беріктеп есептейтін еді. Сол ойынан әлі айни қойған жоқ. Кешегі соғыста 20-ға да жетпей-ақ жұмыртқа, сары уызында жесір қалған апаларының көбісі-ақ некесін бұзды ма? Жарының төсегін жатқа бастырмай, бар ғұмырын сарыла күтумен, екі тізесін құшақтап, ошағын күзетумен өткізген жоқ беді. Жаным, арымның садағасы деп, өлімнен ұят күшті, деп абыройларын жоғары қойды. Ал мына қыз, ел аман, жұрт тынышта, тым құрса ұнатса, жақсы көрсе, қатар замандасы болса бір сірә, жеңіл кәсіптің жетегінде кетіп, ақша үшін ғана 3 мүшел үлкен адамның қойнына кіргені. Өзінің ар намысын, алды артын ойламаған қыздан не үміт, не қайыр, шіріген жұмыртқада алақанына салып әлпештеген ата-анасы сезсе, сол күні буынып өлер еді байғұстар. Кезекті аялдамада есіктен әуелі негір, артынан қазақтың қызы кірді. Дүйсенбек орнынан ұшып тұра жаздап, барып тоқтады. Қарлығаш, тобай, адамға адам егіз қоздай ұқсайды береді екен-ау. Сәл келтелеу мұрны, қоңыр көзі болмаса, айнымаған Қарлығаш, екеуі қол ұстасып, бос орынға отырған бойда, қыз негірге кенеше жабысып, аймалай бастады. Иығына басын қояма, қаракөл елтірісіндей, тықыр бұйра шашын алақанмен сыйпалаймау, дүрдеген көнтек ерінен өбеме, негір еңкейіп,
Қыздың бетіне қазанның түп күйесіндей бетін тақап еді. Жарқыраған аппақ айды қап-қара бұлт жаба салғандай тұла бойы түршігіп кетті. Дүйсенбектің таң қалғаны, бір адам оны айып шам көрмейтін сияқты. Әбден көздері үйреніп, еттері өліп кеткендей, ешкім селт етер емес. Оның әсіресе аналарға тақау отырған соқталдай екі қазақ жігіттің намыссыздығына жыны келіп, қаны қайнады. Қайдағы бір қаңғыған сұмпайы ақ торғындай үлбіреген қарындас қандасын умаждап жатқанда қалай шыдайды? Пәре-пәресін шығарып, бет-аузын көгала торғайдай қылмай ма? Негірді, қызды да, текті ұлтының көзіне шөп салғандай, ар-намысын тал түсте аяқ астығып, көрінген көк аттыға қол жаулық болатын салдақны аяп керегіне, алақаны қышып-қышып, әлденеше оқталып барып, өзін әрең ұстады. Сол екі арада троллейбус қонақ үйдің алдына келіп тоқтады. «Ау, Дүйсеке, тез қайттың ғой, не болды?» «Қызым жоқ екен. Күн демалыс, сосын театр, ойын дегендей. Ондайға жасынан зауқы жоқ. Жерлес ағасы деді ме, қыдырыстап кетіпті. Қасындағы қыз күмілжіп, біліңкіремеме қайдам, жартып ештеңе айтпады. Дүйсенбек арақ шарабы, ішіп жемі сол күйі қозғаусыз, столды иегімен меңзеді. Иә, Алтынбай қысылғандай қипақтады. Сенің алдында ғана келді. Жалғыз өзі. Сөйтіп ұятты іс болып тұр Дүйсеке, қасымда кісі бар, деп көріп ем. Айылын жиятын емес, доллары көп бекен, таң атқанша қалайын, тіпті төсекті қосып жіберіп, орталарыңа алып жатыңдар. Саунада да үшеу-төртеу боп кезектесе береді ғой, дейді сайтан. Қыз емес, шабынған аш қасқыр, бірақ қайтесің, көздің құрты жас иіс, дәмі бір алғасын, қимайсың құрғырды. Бауыр басып қалыппын. Егер ренжімесең, бүгінше басқа орынның бір ыңғайын келтірерміз. Дүйсеке, көрерміз. Құдайдан безгеннің жүзін көретін екен, дегенше болған жоқ. Есік сықыр еткенге жалт қараған Дүйсенбек, қолаң шашы, екі иығына төгіліп, ваннадан шығып келе жатқан қарлығашты, өзінің қарлығашын көрді. Өңіме, түсіме, жасаған-ау, шын сол ма, қарлығаш па, қар, деп ернін жыбырлатқаны болмаса, жағы қарысып қалғандай, тілі икемге келмеді. Тұрған орнында қаққан қазықтай қыбыр етпеспен меңірейленіп қатты да қалды. Қызы бетін басып, сыртқа ата жөнелгенде креслоға сылқ ете құлады. Ауа жетпегендей, тынысы тарылып, тұншығып бара жатты. Ол талықсып кеткен еді. Бір ауықтан соң ғана сәл-пәл ес жиып, жалаңаш ақ қабырғадан көзін аудармай, бедірейіп отырды да қойды. Жан дүниесі қаңырап, бос қалған сияқты, ет жүрегі езіліп, қып-қызыл шоқ түскендей, іші бауыры күйіп жанып, өртеніп барады. Бұл Құдайға не жаздым саған, Құдай-ау, деп жалын ата күрсініп, бүйткен өмір құрсын, деп маңдайын тоқпақтап, ағыл-тегіл еңіреп жылады. Енді қара жер басып, өмір сүруінің кімге керегі бар, неге керегі бар? Одан да өлгені артық емес пе? Неге қазір өлмейді? Қонақ үйде де, қалада да, ондағы адамдар да, қазір өл, кешіктіріп керегіне, пешенеңе жазылған дәм тұзың таусылды, деп тұрғандай көрінді. Аяғын қадай нық басып, балконға шықты. Төменде ерсілі-қарсылы ағылып жатқан адамды да, машинаны да моншақ-моншақ жас жуған көзі көрген жоқ. Сәл еңкие берді де, төбесімен шаншылып, өзін тастап кеп жіберді. Қызылды-жасылды дүние, дым болмағандай, күндегісінше дуылдап жатты. Қызыл іңіреді. Әңгіменің соңы.